Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар? Бүгін біздің енді сабағымыз қылмыстық құқық жалпы бөлімі. Жалпы енді осы жағында қылмыстық құқық бұл жалпы бөлімнен және де ерекше бөлімнен тұрады. Қылмыстық құқық ғылымы осы қылмыстық заңдардың жаңағыдай нормаларын талдап отырады. Осы жағында қылмыстық құқықтың нормалары қылмыстық заңдарда көрсетілген. Демек, қылмыстық құқықтың нормалары қылмыстық заңдарда көрсетіледі. Қылмыстық заңдарымыз Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінде көрсетіледі. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде көрсетіледі және де реттеледі. Мен көрсетейін неке қылмыстық кодекс. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі. Енді осы қылмыстық кодексіміздің өзі жалпылай қылмыстық заң ретінде 467 баптан тұрады. 467 бап. Бүгінгі мінеке сабағымыз осы қылмыстық құқық сабағына кіріспе, былайша айтқан кезде. Кіріспе, демек осы қылмыстық құқық сабағымен танысу деген сөз. Қылмыстық құқық сабағын түсіндіру деген сөз. Бізде жанында енді қылмыстық құқық ғылымын оқыған кезде біз жалпылай қылмыс дегеніміз не? Соны оқимыз. Қылмыс дегеніміз не? Қылмыстың жаңағыдай қандай белгілері болады? Қылмыстың құрамы дегеніміз не? Қылмыстың қандай түрлерін білеміз біз? Қылмыстық жаза, сосын жазалардың түрлері, қылмыстық жазалардың түрлері, қылмыстың құрамының элементтері, және де қылмыстық кодекстің ерекше бөлімінде біз қылмыстардың түрлерін оқып кететін боламыз. Қылмыстардың түрлерін. Енді жаңа жерде біз енді айтып отырмыз ғой, қылмыс дегеніміз не деп. Ең басты кешіріңіздер, мынандай бір қағиданы ұмытпауымыз керекпіз. Ең бастысы бұл өзі қылмыстық құқықта жаңағыдай өзі қылмыс дегеніміз не дегенде, бұл демек қандай да бір зиян келтіретін, зардап келтіретін, заңға қарама-қайшы, құқыққа қарама-қайшы әрекетті біз қылмыс деп айтамыз. Демек, заңға қарама-қайшы, құқыққа қарама-қайшы, қандай да бір зиян келтіретін, зардап келтіретін әрекет, және де оның үстіне оның қоғамдық қауіптілік дәрежесі ауыр болу керек. Қоғамдық қауіптілік дәрежесі ауыр болу керек. Мысалы үшін енді әкімшілік құқық бұзушылықтар бар, тәртіптік теріс қылықтар бар, еңбек тәртібін бұзу деген секілді. Болмаса әкімшілік құқық бұзушылық көшеде түнгі уақытта жаңағыдай өлең айтып жүру деген секілді. Түнгі сағат 2-нің кезінде, 3-тің кезінде. Мінекей сол әрекеттермен салыстырғанда қылмыстық әрекет қашанда қоғамға қауіпті болады. Қоғамдық қауіптілік дәрежесі ауыр болады. Зардап пен зиян келтіреді. Адамның денсаулығына, құқығына, жеке басына, отбасына, қандай да бір меншігіне, мемлекетке зиян келеді болмаса. Мінекей, осы жалпы қылмыстық құқық бойынша біз енді сізге айта кетейік, жаңағыдай бізде кітапханамызда да бар қылмыстық құқық кітабы. Мен енді жаңағыдай осы өзімнің экземплярды әкеліп тұрмын. Өзімнің осы оқулық, қылмыстық құқық деген оқулық бар бізде. Қылмыстық құқық жалпы бөлім, ерекше бөлім кітапханада бар. Қылмыстық кодекс кітапханада бар бізде, университетімізде. Және де тапсырмалар жинағы. Қылмыстық құқық пәні бойынша жалпы бөлімнен тапсырмалар жинағы. Осы жағында оқулықтарды, осы кітаптарды мен әдейі көрсетіп отырмын білім алушыларымызға. Өйткені біз осы қылмыс туралы талдаған кезде, оқыған кезде осы кітаптарды қолданып отырып, осы кітаптарды жағында негізге ала отырып талдайтын боламыз. Қашанда осы кітаптарды қолданып отырып талдаймыз. Енді айта кетейін сіздерге, осы қылмыстық құқығымыз сонымен қоса қылмыстың белгілерін оқытады. Қылмыстың белгілерін біз жаңадан айтып кеттік. Қылмыстың белгісі болу үшін ол деген заңға қарама-қайшы болу керек, құқыққа қарама-қайшы болу керек, және де осы қандай да бір зардап келтірілетін, зиян келтіретін болу керек, материалдық зиян, мүліктік зиян, жаңағыдай не болмаса денсаулыққа зиян келеді, меншікке зиян келеді адамға, мысалы ерекше елеулі мөлшерде, және де ол қоғамдық қауіптілік дәрежесі ауыр болу керек. Адамның құқығына зиян келетін әрекеттерді біз қылмыс дейміз осы жерде. Қылмыс туралы ұғым, түсінік, қылмыстық кодексте 11-ші бапта көрсетілген, 11-ші бапта. Енді
Бүгін енді көрдіңіз, қылмыстық осы құқық ғылымына кіріспе болғаннан кейін біз жаңағыдай қысқа шолып тоқтап кететін боламыз. Келесі сабақтарда әрине әрбір тақырыптарды мүмкіндігімізше ашып кетуге тырысатын боламыз, мысалдар келтіріп. Және де қылмыстың құрамы бар. Қылмыстың құрамы, қылмыстың белгісін анықтау үшін қылмыстың құрамын білуіміз керекпіз. Қылмыстың құрамы 4 элементтен тұрады. Қылмыстың объектісі, объективтік жағы, субъектісі, субъективтік жағы. Бұл тақырыптарға біз келесі сабақта тоқтайтын боламыз. Қылмыстың жазалары бар, қылмыстық жазалар, негізгі жазалар болады, және де қосымша жазалар болады. Негізгі жазалар мен қосымша жазаларымыз қылмыстық кодексте 40-41 баптарда көрсетілген. Бұл тақырыптарға да біз келесі алдыңғы сабақтарда тоқтап кететін боламыз. Мысалдар келтіріп талдап кетеміз. Сонымен қосымша жағында қылмысқа қатысушылар бар. Қылмысқа қатысушылар қылмысты ұйымдастырушы, көмектесуші, айдап салушы, және де жаңағыдай осы қылмысты орындаушы. 4 категория. Қылмыстардың категориясы болады. Кішігірім ауырлықтағы қылмыстар, орташа ауырлықтағы қылмыстар, ауыр қылмыстар, және де аса ауыр қылмыстар болып 4 категориядан тұрады. Біз енді жалпылай осы тағы айта кететін болсақ, кәмелетке толмағандардың қылмыстық жауаптылығы деген тақырып бар. Және де медициналық сипаттағы мәжбүрлеу шаралары. Егер қылмыстық жауаптылыққа тартылатын адам қандай да бір жағдай есірткі заттарды пайдаланып құнықпа жағында наркоман болатын болса, болмаса жағында алкоголизммен ауыратын болатын болса, құнықпа алкоголизммен, болмаса қандай да психикалық аурумен ауыратын болса, сот органдары тағайындау, үкім шығарар кезінде міндетті түрде медициналық сипаттағы мәжбүрлеу шараларын қолданады. Тіпті тергеу барысында да бұл жерде медициналық сипаттама мәжбүрлеу шаралары ретінде аталған субъектілер, қылмыстық жауапқа тартылатын адамдар ауруханаларға, поликлиникаларға емделуге жатқызылады. Енді ерекше бөлімінде қылмыстық кодекстің біз әрине жаңа қылмыстардың түрлерін айтып кетеміз. Ол меншікке қарсы қылмыстар, жеке тұлғаға, жеке адамға қарсы қылмыстар, конституциялық құқыққа қарсы қылмыстар, экономикалық қылмыстар, экологиялық қылмыстар, көліктегі қылмыстар, әскери қылмыстар, мемлекеттік қызмет пен мемлекеттік басқару саласына қарсы сыбайлас жемқорлықпен жасалған қылмыстар, әскери қылмыстар, осы кейіндері медицина саласында қарсы қылмыстар, және де компьютерлік қылмыстылық деген тақырыптарда қосылды осы жақын арада. Қоғамдық қауіпсіздікке қарсы қылмыстар деп талдап кетеміз. Бүгінгі мінекей сабағымызда біз енді алдымызда айтқанымызда кіріспеде отырмыз. Құрметті білім алушылар, бүгінгі кіріспені қорытындылай отыра айтқым келіп тұр. Ең бастысы қылмыстық кодексті оқыған кезде, оқулықтарды оқыған кезде, тапсырмалар жинауының тапсырмалар шешкен кезде де мінекей біз асықпауымыз керекпіз. Сөзге мән беруіміз керекпіз. Асықпай талдап оқуымыз керекпіз. Егер мысал үшін айта кетейік, 188 бапта бөтен мүлікті жасырын ұрлау дейді. Бөтен мүлікті жасырын ұрлау ол ұрлық. Осы жерде жаңағыдай мінекей сөзге мән беруіміз керекпіз. Демек әрекет қалай жасалынған? Бөтен мүлік қалай ұрланып тұр? Жасырын ұрланып тұр, жасырын. Нені? Бөтеннің мүлкін, басқа адамның мүлкін деген сияқты. Бөтен мүлікті жасырын ұрланып. Қандай әрекет болды? Жымқыру әрекеті болып тұр. Басқа біреудің мүлкі ұрланып тұр. Деген сияқты өстіп біз әрбір статьяны талдап отыруымыз керекпіз. Сол кезде бізге қылмыстық кодекстің баптары ашылады. Сол кезде біз қылмыстық кодекстің баптарын кейіндері мемлекеттік қызметке барғанда егжейлі талдай алатын боламыз. Тіпті қай салада болсаңыздар да құқықтық білім алып, құқықтық жағынан біз сауатты болуымыз керекпіз. Енді мен жалпы келешекте жастарға өзім жалпылай ұстаз ретінде айтқым келіп отыр. Өте тиянақты, мұқият болайық оқыған кезде. Тиянақтылық керек, мұқият керек. Асықпау керек. Аз тақырыпты меңгерсек те, оны сапалы меңгерейік. Көп рахмет.